Асықпай ойланып, есіктердің біреуін таңдаңыз. Бірінші есік. Сіз өмірге құмар адамсыз. Сізбен адамдар оңай сөйлесе алады. Әр қашан күлімсіреп жүресіз. Бірақ ішіңіздегі қайғыларыңызды көрсетпейсіз. Сізді бәрі жақсы көреді. Екінші есік. Сіз қатты қызғаншақсыз. Өзіңіздің заттарыңызды басқаларға бере алмайсыз. Махаббатта да сіздің сүйіктіңізге басқалар қараса да ұрыс шығарасыз. Бірақ сіздің мінезіңізге бола сізді жан достарыңыз қатты жақсы көреді. Үшінші есік. Сіз көңілді адамсыз. Адамдарға тез сеніп алданып та қаласыз. Сіздің мейірімділігіңізді көп адамдар өз пайдасына қолданып кетіп жатады. Сіз бүкіл әлемді сүйесіз. Барлық адамдар сіз үшін бауыр сияқты. Төртінші есік. Сіз адал жансыз. Бір жанды өмір бойы сүйіп өтуге дайынсыз. Сіз ешкімді алдамауға тырысқаныңызбен өтірікке қатты шеберсіз. Яғни қажет болған кезде өтірікті жақсы айта аласыз. Бесінші есік. Сіз реалистсіз. Әлемге ашық, шынайы көзбен қарайсыз. Сіз өтірікті тез біліп байқап қоясыз. Көбісі сізге еліктеп ұқсағысы келеді. Алтыншы есік. Сіз энергияға толы жансыз. Сіз кез келген жұмысты тез, әрі сапалы істей аласыз. Көбісі сізден үлгі алып жатады, және көп нәрсені үйреніп жүреді. Сіз еш нәрседен де қорықпайсыз. Жетінші есік. Сіз өте ашық жансыз. Сыйлықтар жасағанды қатты жақсы көресіз. Сүйгенде қатты сүйіп қалып, ал махаббатыңыз жауапсыз болған жағдайда өз-өзіңізді жылатып азап шегумен боласыз. Сегізінші есік. Сіз жуас жансыз. Сіздің достарыңыз өте аз. Аз болса да, сіздің достарыңыздың барлығы өте адал. Сізге жамандық жасаса, сіз оны кешіре саласыз. Сіз жалқаулықты да жақсы көресіз. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.